Айтудың өзі оңай емес. Қазақстан халқы кедейленіп барады. Коронавирустың кесірінен 1 миллионнан астам адамның табысы күнкөріс деңгейінен де төмендеп кеткен. Бұл бүтін бір мегаполис саналатын Шымкент халқының санымен тең. Ал Қазақстан дамыған елдердің қатарында екенін ескерсек, кедейлердің бір айлық табысы 70 мың теңгеден кем болмауы керек екен. Әлем бойынша кедей елдердің көшін бастайтын Африканың жағдайы коронавирус инфекциясы өршігеннен бері тым мүшкіл болып барады. Дәл бүгінгі күннің статистикасы бойынша Африка елдерінде 1,5 миллион халық қауіпті індетті жұқтырып, оның 35 мыңға жуығының ажалы осы кеселден келген. Ондағы халық індет басталғалы бері бүлдіршіндерін асырай алмаймыз деп, өзге елдің қайырымдылығымен ашылған балалар үйіне әкеп өткізуде екен. Біз өте кедей отбасының балаларын аламыз. Басында жетімдер үйінде 15, кейін 35, қазір міне 50 бала болды. Халықтың кедейлігі бала мен әке шешені айырып отыр. Қазақстанда да бала шағамызды асырай алмай отырмыз деген миллиондаған отбасы үкіметтен 42.500 теңге жәрдемақыны алу үшін қатаң карантиндік режимге қарамастан әкімдіктердің алдында жанталасып еді. Ресми статистикаға сүйенсек, күнкөріс деңгейінен төмен, яғни 32.668 теңгеден аз табыс табатын азаматтардың саны 1 миллион 100 мыңға жетіп жығылған. Бұл жет ауданы бар Қызылорда облысы мен бүтін бір Тараз қаласы халқының санына сәйкес келеді деген сөз. Қазақстан дамыған мемлекеттердің санында дүниежүзілік банк бойынша кіреді. Кедейдердің саны 5,5 доллар бір күнде кісінің ақысы болу керек. Бізде статистика бойынша кедейдердің саны мөлшері 4%, қазір ол мөлшері 12%-ға барып қалды. Яғни дамыған елдің азаматы күніне кем дегенде 2350 теңгеге күн көруі қажет екен. Бір айда табысыңыз 70 мың теңгеден кем болса, дүниежүзілік банктің есебі бойынша кедей адам болып саналасыз. Ал карантин кезінде 42.500 теңгеге қолы әрең жеткен 3 миллионға жуық азаматтың жәрдемақы алғанын есепке алсақ, дамыған елдердегідей өмір сүрген халықтың саны күрт төмендеп кеткенін аңғару қиын емес. Әйгерім Ердәулет, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.